Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, тікелей эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Ернұр Медет, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Ауыл шаруашылығымен айналысып отырғандарға жағымды жаңалық. Енді Қазақстанда органикалық өнім шығаратындарға ортақ өндірістік сертификатпен жұмыс істеуге мүмкіндік берілмек. Бүгін парламент қабырғасында мәжіліс депутаттары органикалық өнім өндірісі және айналымы туралы заң мен оған ілеспе екі заңды мақұлдады. Заң жобалары органикалық өнімдерді өндіру және оның айналымын жетілдіріп, оны халықаралық стандарттарға шығару мақсатында әзірленген. Өзгерістер органикалық өндірісті сұраныстармен өткізу нарығының қалауына байланысты таңдалған стандарттың талаптарына сәйкестігін сертификаттауға мүмкіндік береді. Сертификаттау объектілерінен органикалық өнімдер алынып тасталады, тек өндіріс процесі ғана сертификатталады, дейді Айдарбек Қожаназаров. Оған қоса ұсынылған заң қолданыстағысынан бірнеше айырмашылығы бар. Бірінші жағдайда шағын фермерлер бірлескен кепілдік жүйесіне біреге алады. Бұл ретте олардың өнімдері бірлескен кепілдік жүйесі белгісін пайдалана отырып таңбаланады. Бұл халыққа бұл өндірушілер өнім сапасына ұжымдық жауап беретін және органикалық өнім өндіру жағдайларын дайын екенін хабарлайды. Органикалық өнім өндірушілерді біріктірудің тағы бір нысаны сертификаттау шығындарын азайтуға бағытталған өндірістің сәйкестігін растау процедурасынан бірлесіп өтіп болуға мүмкіндік беріледі. Болашақта бұл өндірушілер органикалық өнім өндірісінің сәйкестік сертификатын бір-біріне тәуелсіз пайдалана алмайды. Жаңа заң жобасында табиғи өнімді сату мынандай шаралар арқылы қадағаланады. Мәселен, тұтынушылардың құқықтары мен халықтың денсаулығын қорғауға мән беріледі. Аты органикалық болғанымен заты басқа өнімдердің айналымы жолы кесіледі. Отандық органикалық өнім өндірушілерді қолдап, жалған таңбалау арқылы азаматтарымызды адастыратын импорттаушылардың жосықсыз бәсекелестігінен қорғалады. Ал қабылданған леспе заң жобасында өндірушілерді екі бағыт бойынша мемлекеттік қолдау көзделген. Сәйкестік сертификатты құнның 50% субсидиялау, органикалық тыңайтқыштарды субсидиялау. Қазіргі уақытта органикалық өнімдер сұранысқа ие болғандықтан заңдарды қабылдау саланың дамуына оң әсер етеді. Жергілікті органикалық өнім нарығын дамытуға негізі болады және сыртқы нарықтағы экспортқа бағдарланған кәсіпорындардың бәсекеге қабілеттілігін арттыруға мүмкіндік береді деп санаймыз. Айта кету керек, депутат айтқан мемлекетті қолдаудың екіншісі, яғни тыңайтқыштарды субсидиялау тек 2028 жылы іске асады. Алмат Хамит, Ринат Өтеев, Жетісу арнасы, Астана. Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев Қытай Халық Республикасынан келген делегацияны қабылдады. Қазақстанға келген арнайы қонақтар екі елдің байланысын арттырмақ ниетте. Кездесу барысында қос тарап сауда-саттықты талқылап, өңірде шаруашылық саласын дамытуға назар аударды. Мәселен, мәдениеттік серіктестігінің бас төрағасы Луан Ли Цин Алматы қаласы мен Алматы облысы маңында бірнеше қабаттан тұратын базар салуды жоспарлап отыр. Онда қонақ үй, киім-кешек, мейрамханалар, тұрмыстық заттар және туристерге арналған орталық қамтылмақ. Өз кезегінде аймақ басшысы бірлесе жұмыс жасап, әкімдік тарапынан қолдау көрсететінін тілге тиек етті. Әрине, Алматының төңірегінде жер мәселесі қиындау, бірақ жеке қожайындардан сатып алсаңыз да ары қарай біз жақтан көмек болады. Сондай. Егер мынау Қонаевқа жақындау жер болса, ол кезде біздің осы мемлекеттік қордан жерлерді беруіміз де мүмкін. Сондай. Оның бәрін сол бірлесіп жасаңыздар. Делегация өкілі Ұйғыр ауданында картоп зауытын салуды көздейді. Егер де бастама жүзеге асса, жылына 25 мың тонна картоп өнімін алуды жоспарлап отыр. Сондай облыста жел энергетикасына қатысты жобаларды іске асыру мәселесі де талқыланды. Қос тараптың инвест жобалары аз емес, сауда-саттық байланысты нығайту мақсатында қазақстандық өнімдерге арналған Үрімшіден арнайы орын бөлінген. Мың жылдық тарихы бар сауда үйінің үшінші қабаты толықтай қазақстандық кәсіпкерлерге берілмек. Қытай мен Қазақстанның достығы нығая береді. 3-4 күн іссапарда болып, елдің шын ниетімен көңілін көрдік. Екі елдің президенттері де өз ара достық қатынаста. Енді бірлесіп жаңа жобаларды іске асырсақ, екі елге де өз пайдасына келеді деген сенімдемін. Сондай-ақ,
қазақстандық кәсіпкерлерге Қытай елінде өз тауарын сату үшін арнай орын қарастырып, мүмкіндік жасап отырмыз. Қытай Халық Республикасы мен Қазақстанның экономикалық әлеуеті нығая түспек, облыс әкімі Марат Султанғазиев Қонаевқа келген Шыңжаң ұйғыр автономиясы делегациясымен кездесті. Барысында қос тарап екі ел арасындағы халықаралық қатынастарды орнату аясындағы жобалар талқылады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы облысы еліміз үшін айрықша орны бар аймақ екенін атап өткен болатын. Өткен жылы облыс әкімдігі өкілдерінің Үрімші қаласына жұмыс сапары барысында 15 меморандумға қол қойылды. Оның ішінде екі жоба іске қосылса, біреуі жобалау сатысында, ал қалған жобалар бойынша жұмыстар кешеуілдеп келеді. Кездесуде облыс басшысы атқарылған игі істерді жіпке тізді. Мәселен, талшықты су үнемдеу технологиялары зауыты мен рельсті бекіткіштер өндірісі іске қосылды. Бүгін Куай Логистик Системс компаниясы сол қалжат құрғақ портына цифрлық логистикалық хабын енгізу жоспарлады. Осы жоба аясында темір жол құрылысы бойынша біздің жергілікті инвесторлар да қызығушылық білдіруде. Сонымен қатар Моңғол Күре мен ауданы мен Музарт и Нарынқол бізден Райымбек ауданында өту функцияны ашуға мүмкіндігіміз бар. Мұнан соң аймақ басшысы алдағы жоба жоспарларымен бөлісті. Қытайлық Сдепси компаниясы мен 1000 мегаватттық электр станциясының құрылысы және қуаттылығы жылына 400 мың тонна қоқыс өңдеу зауытын салу көзделген. Аясында заманауи жоғары технологиялар қолдана отырып, инвестиция салынған жағдайда қолдау көрсетіледі. Біздің де сіздерге ұсынатын, сіздерден үйренетініміз де көп. Былтыр Іле-Қазақ облысына барып, біз туризмнің дамуын көрдік, өте қарқынды дамып келе жатыр соңғы жылдары. Бүгінгі күнге суар 270 миллион жылына турист қабылдайды екен. Өз кезегінде делегация төрағасы екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайту үшін бірқатар шараларды іске асыру керектігін айтты. Атап айтсақ, қорғас шекарасында тауар өткізу қызметін заман талаптарына сай, әрі тәулік бойына жұмыс жасайтын жағдай жасауды көздеп отыр. Сонымен қатар инвестиция тартуға қазақстандық кәсіпкерлермен ортақ жобаны қолға алуды жақсарту маңызды екенін атап өтті. Сіздермен бірге бірлескен жобаларды іске асыру мәселесін талқылағым келді. Біз екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайту үшін түрлі жобаларды қолдауға дайынбыз. Әсіресе қазақстандық кәсіпкерлермен бірлесіп атқаратын жұмыстар көп. Сондай-ақ, 4-ші халықаралық көрмені Қытайда маусым айында өткізу жоспарланған. Сіздерді міндетті түрде сол көрмеден көретінімізге сенемін. Облыста көлемі 96,6 мың гектар болатын Алатау арнайы экономикалық аймағы жобасы бар. Мұнда 3,4 триллион теңге көлемінде инвестиция тартып, 34 мың жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланып отыр. Аталған аймақта заманауи тиімділігі жоғары, бәсекеге қабілетті, туристік, медициналық, білім беру, мәдени және демалыс инфрақұрылымын дамытуға жағдай жасалады. Бұл отандық және шетелдік инвесторлар үшін зор мүмкіндік болып табылады. Камила Тыныштай, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Қонаев. Жер сілкінісінен кейін Алматы облысы аумағына көз тіккен құрылысшылардың саны көбейді. Олар өңірдегі бос жерлерге жаңа тұрғын үйлер салуға ниетті. Жаңа үйлер қаншалықты төзімді, құрылыс сапасын кімдер бақылайды? Тақырыпты зерттеп көрген тілшіміз Айолым Жүрсіңіз жалғастырады. Бұл 6 балдық зілзаладан кейінгі Алматы қаласындағы тұрғын үйлердің жайы. Жарылған, қабырғалары қақырап, ойылып түскен жағдайлар кезікті. Ал зардап шеккен әдеттегідей қара халық, зілзаладан кейін шырылдаған қарашаның тең жартысы биік үйлерін тастап жер үйлерді іздеуге көшкен. Сәйкесінше оларға деген сұраныс 4 есеге өссе, көп қабаттылардың бағасы 2 есеге төмендепті. Әкімдерді соттау керек осындай үйлер саған. Бізде ондай құрылыс салуға тиісті емеспіз. Бұрын совет кезінде алдымен 3 этаж болатын, соң кейін 4 этаж қылды. Ең кері одан биігі 5 этаж. Бірақ әр үйдің арасы өте үлкен болатын. Адамдар қашып шығып, далада тұрса, жанын сақтай алады. Қазір ондай жоқ. Әр жерде орып тастаған тағы 15-20 этаждар. Кішкене физиканы тыңдауға болады ғой. Вообще Алматының жері өте қауіпті жер. Бірақ 12 балл болмаса да бізге 7-8 жетеді.
қирай бастайды. Сонда қалық шығамайды да, қорған алмайды. Осы тақырыпты талай жылдан бері зерттеп, әлеуелде де, телеарналарда да пікірін жарияға жар салып жүрген тәуелсіз сарапшы Мелс Елеусізов. Алматы шахар әлемдегі ең қауіпті сейсмикалық аймақ екенін айтып дабыл қағады. Дегенмен шешілмейтін түйін жоқ, тек қарапайым халық дер кезінде әрекет етсе екен дейді. Вот менің ұсынысым, бірінші ауылға қайту керек, не жүнде қазір ашаршылық болайын деп жатыр. Қайта жансақ болады. Өздері бірденге шығарып, мал ұстаса да, тауық ұстаса да, нес ұстаса да, өзіне пайдалы болды. Алматыда тапқан шенге шоқ, бәрі кредитке ұрынып, ойқыстар не істерін білмейіп, естер ауысып барады халық. Екіншіден, әр адам Алматыда тұрам десе, біз ұсыныс бердік конкретный, көрсеттік қандай болады оны. Ол шкаф сияқты, модуль дейді. И үшінші ұсыныс, ең сондай қауіпсіздік үй, ол біздің қазақ үйіміз. Вот ауылда әр қазан өзінің үйін салу керек. Смысле, юрты дейді ғой соны. Үстінен үстенке құламаса, ол жанды да сақтайды, тұруға да болады. Шахарға тиіп тұрған жаңа Алматы облысы да сейсмикалық қауіпті аймаққа жатады. Таулы аймақ болғаннан кейін Қарасай, Талғар аудандарында 9-10 балдық тербеліс болуы мүмкін. Соған сәйкес биылғы жылы өңірдегі салынатын нысандарға жоспар көп, тіпті арнайы жердің сейсмикалық қабатын анықтайтын карта әзірленіпті. Қазір бекіту кезеңінде. Үйдің сапасы да әртүрлі. Мысалы, салатын материалға байланысты. Біріншіден ең кеңгіде салып атқан енді темірбетон. Темірбетонда қорқпауға болады, неге десеңіз, онда арматура мен жөнегі бетонның сатнашыны дейді ғой, бір-біріне қанша бетон болу керек, қандай арматура, қандай есеппен бәрі салынған болады да, оларда қауіптенуге де қорқуға болмайды жаңа үйлерден. Басқа сұрақ ол қабаты, қанша қабаттылығы. Енді әрине көбінесе төмендеу қабат болған сайын надежность усиливается демекші, қауіпсіздік көбейе береді. Облыстың бас сәулетшісінің пікірінше, Алматы қаласында үй салуға болатын бос жерлер жоқтың қасы. Тек ескілерін бұзып, орнына жаңасын тұрғыза алады. Сондықтан құрылыс компанияларының көбі Алматы облысына көз тігіп отыр. Жалпы өңірде мегаполистегідей 5 және 9 қабатты үйлерге рұқсат берілген. Көбінесе құрылыс салушылар көп қабаттыға қызығады. Өйткені бір жерден бір пайда көргенше, олардан 2-3 пайда көргісі келетін шығар, сол себептен көп қабатты ғимараттар салуға әуес болады. И жоғары қабаттағы үйлер, өзіңіз түсінесіз, көбінесе қауіпке жоғары қабаттағы үйлер қауіптенеді. Себебі, біріншіден төмен қабатты үйлерден адамдар шығып кету мүмкіншілігі бар болса, жоғары қабатты үйлерден баспалдақтар бар, лифттер бар, олармен түсуге. Біріншіден ең осал жерлер баспалдақпен лифтер ғой. Балконнан ешкім секіріп кетпейді. Зілзаланың қаупін жасанды көлдер арқылы азайтуға болады. Мысалы, Қапшаға еліміздегі ең үлкен су қоймасының бірі. Егер суға дейін зілзаланың күштілігі басым болса, көлдің арғы бетінде әлдеқайда аз болады. Одан бөлек әлігінге дейін ағаш үйлер қауіпсіз саналады. Аяулым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жадарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Қонаев қаласынан. Елімізде жас проект бойынша өтініштерді қабылдау жүріп жатыр. Жастарды қолдауды мақсат еткен жоба елдің 20 өңірін қамтиды. Жастарға 1 миллион теңге беріледі. Биыл 280 жобаны қолдау жоспарланып отыр. Жас проект жобасына Ницан атындағы, яғни 18-34 жас аралығындағы жұмысы жастар қатысады. Өтініштер 24 сәуір сағат 23:59-ға дейін қабылданады. Әр өңір бойынша өтініштерді қабылдайтын үкіметтік емес ұйымдар белгіленген. Мәліметтері kisk.kz сайтында және жас проект бөлімшесінде көрсетілген. 25 сәуір мен 14 мамыр аралығында өтінімдер іріктеліп, 15 мамырда конкурс нәтижесі жарияланады. Айта кетейік, грантты иеленушіге басты талап жобаны 4 айда жүзеге асыру. Тәжірибесі толыспаған жастардың қанатқақты жобалары жемісті болуы үшін әр өңірде қолдау орталығы жұмыс істейді. Орталыққа жүгінген жас кәсіпкер көкейіндегі әлеуметтік, экономикалық, құқықтық сауалдарға кәсіби мамандардан жауап пен кеңес ала алады. Жалпы Алматы облысында биыл 2-ші жыл жас проект жобасы қолға алынып, жұмыс басталған болатын. Жалпы өтінімдер осы 25-ші
наурыз айымен 25-ші сәуір аяғын аралығында жобалар қабылданатын болады, жобалардың өтінімдерін біз қабылдайтын боламыз. Енді 15-ші мамырға дейін бұл жаңа жобалардың шешімі шығатын болады. Бұл дегеніміз әр жасқа өзінің мүмкіндігін бастауға, өзінің жаңағындай жұмысы жастарға арналған бұл үлкен мүмкіндік. Әрине бізде Алматы облысының жастары бұл жаңағындай жобаға байланысты, я болмаса басқандай да үлкен гранттық жобалар болсын, бизнес кәсіп бастау болсын, үлкен өздерінің жаңағындай осалдықтарын беріп жатқан жоқ. Сондай Алматы облысында туберкулез бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты, дерттің таралуы 0.7%-ға төмендеген. Өлім жетім көрсеткіші 100 мың адамға шаққанда 14.3%-ке түсіп отыр. Десе де соңғы жылдары балалар арасындағы аурушаңдық көрсеткіші бір деңгейде, бұл туралы Қонаев қалалық көпсалалы ауруханасында өткен конференцияда айтылды. Жиын дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күніне орай ұйымдастырылып отыр. Онда аймақтағы эпидемиологиялық жағдай баяндалып, дәрігерлер ауыр дертпен күрес жолдарын сараптады. Өзара тәжірибе алмасты. Айта кетерлігі, былтыр екпе ауруына шалдыққан 506 науқас амбулаториялық ем қабылдады. Бір қатарына мобильді бригада медициналық көмек көрсеткен. Жалпы қазірде облыс аумағында туберкулезді ерте анықтайтын 14 зертхана жұмыс істеп тұр. Айта кетейік, туберкулездерді сақтандыру мәртебесіне қарамастан мәмс арқылы тегін емдейді. Аурушандықта бізде өткен жылғы мен осы жылғыны салыстырғанда бір деңгейде 36.9%. Туберкулезінің анықтау жолдарына келетін болса, флюорографиялық, жән экспертік, және жақандық қордан бізде жән эксперт орналастырылған 8 ауданға. Яғни Қарасай, Іле, Еңбекші Қазақ аудандарында, Райымбек аудандарында, Қонаевтың орталық ауруханасында, және Талғар аудандарында, өзіміздің фтизиопульмонология орталығымызда да орналасқан. Анықтау жолдары қазір қытанда екі жолмен анықтаймыз. Балалар және ересектер арасында. Балалар арасында манту сынамасы, және АТР сынамасы, немесе аллерген рекомбинанты туберкулез сынамасы дейміз. Және квантиферон сынамасы арқылы. Бұл тесттер балаларға да, үлкендерге де жүргізіледі, және қауіп тобындағы адамдарға жүргізіледі. Қазір таңда бізде соңғы ашылған тест, бұл квантиферон тесті, біздің фтизиопульмонология орталығында жасалады, тегін толығымен. Американың Балтимор қаласында ұзындығы 2,5 шақырым болатын автомобиль көпірі өзенге құлады. Бірнеше автомашина суға кеткен, екі адам құтқарылды. Ал Жапонияда сирек кездесетін инфекция тесті аппарат жыл басынан бері 400-ге жоқ дерек тіркелген. Шет мемлекеттегі өзгерістерге құлақ түрелік. Американың Балтимор қаласындағы ұзындығы 2,5 шақырым болатын автомобиль көпірі өзенге құлады. Көпір контейнер таситын кеменің соққысынан кейін опырылып түсті. Өзенге құлаған 7 адам іздестіріліп жатыр. Бірнеше автомашина суға кеткен. Екі адам құтқарылды, олардың біреуі хал үстінде жатыр. Өзге бір деректерге қарағанда батып кеткен адам саны 20-дан кем емес. Алып кеме көпірдің бір бағанның түн ортасында қаққан. Балтимор порты Америка Құрама Штаттарындағы 11-ші ең үлкен порт, және тек 2023 жылы 750 мыңнан астам көлік жөнелтілген. Автомобильдерді импорттау және экспорттау бойынша ең қарқынды порт саналады. Президент Джо Байден көпірді қалпына келтіруге және федералды қаражат жіберуге уәде берді. Жапонияда сирек кездесетін инфекция тест аппарат. Елде стрептококты уытты шок синдромына шалдығу оқиғалары жиеленген. Жыл басынан бері 400-ге жуық дерек тіркелді. Бұл инфекцияны жұқтыру 30% жағдайда өліммен аяқталады. Дәрігерлер оның ересек адамдар үшін қауіпті екенін ескертеді. Былтыр жарты жыл ішінде Жапонияда 65 тұрғынның 21-і қайтыс болған. Ауру белгілері суық тиюдікіне ұқсайды. Мамандар оның тез таралуына нақты не себеп екенін әзірге айта алмай отыр. Кейбір мәлімет бойынша бұл коронавирусқа қатысты шектеулердің алынып тасталуына байланысты болуы мүмкін. Өйткен адамдар сақтық шараларын сақтамайтын болған. Өзбекстанда жыл сайын 100 тонна алтын өндіріледі, бірақ оның 6% ғана өңделеді. Мұны Наманган облысында орналасқан Гафкар Групп кәсіпорнының жұмысымен танысқан Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиев айтты. Алтын өндірмейтін елдердің өзі бізге қарағанда зергерлік бұйымдарды көбірек экспорттайды. Біз бұл салада біршама артта қалдық, сондықтан өндіріс үшін
қосымша жағдай жасаймыз, деді Шавкат Мирзиев. Сондай-ақ 2023 жылдың қорытындысы бойынша Өзбекстанның алтын валюта резервтері 1,2 миллиард долларға кеміп, елдегі қымбат металдың көлемі шамамен 24,8 тоннаға азайған болатын. Жалпы былтыр қазан және қараша айларында Өзбекстан алтынды көп сатқан елдердің көшін бастаған еді. Жахан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Нұрай Базархан, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында жоғалып кеткен 3 жастағы қыз әлі табылмай жатыр. Іздеу жұмыстары жүріп жатқанына 10 күн болды. Тіпті ауыл тұрғындары да атқа қонған, алайда жоғалған бүлдіршін жайлы ақпар жоқ. Еске сала кетейік, 17 наурыз күні Еңбекші Қазақ ауданы Күш ауылы Безименная көлі маңында 2021 жылы туған қыздың жоғалған туралы хабарлама түскен еді. Бүгінде төтенше жағдайлар департаментінің мамандары Безименная көліндегі су деңгейін түсіру жұмыстарын жүргізуде, арнайы сорғы арқылы көлдегі суды азайту үшін мамандарға 4-5 күн қажет. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы, Жетісу облысының қорытынды жаңалықтарында жүздескенше.